қытайдың алтауданда коронавирус өршіп тұр бір күнде 25 адамнан анықталды мамандар әндет бірнеше жолмен таралып отырғанын айтады мәселен импортты тауарлар вирус айналған тағы бір себеп тумаумен ауыру кезеңі басталды мәселен шыңжаң ұйғыр автономды ауданына қараста турфанда жағдай ушыға түскен Бейлік қаладағы вирустың таралу сипаты бұрынғы жағдайға еш ұқсамайтынын айтып отыр вирус штампы үрімжі мен қашғардағы бұрынғы түрлеріне ұқсамайды осылайша ковид 19 тоғыздың шыңжаңның өз ішінде таралып жатыр деп айтуға еш негіз жоқ сондай ақ бұл вирустың елдегі басқа жағдайлармен де еш байланысы жоқ қазір қытайда алты вакцина клиникалық сынақтың үшінші кезеңінен өткізіліп жатыр жергілікті синофарм компаниясының екпесін бахрейн біріккен араб әмірліктері ресми мақұлдаған Онда индонезия түркия бразилия мен мексикада алатын болды жыл аяғына дейін 600 миллион дозаға дейін өндірілмек бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бастамасы